Бүгін қазақ телевизиясы ауыр қазаға ұшырады. Дауылпаз диктор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Әбдірәлі Бөлебай өмірден озды. Майталман маманның қазақ журналистикасында қалдырып кеткен дара жолы көпке үлгі. Телеарна ардагерін көпшілік тек өз ісінің шебері ретінде ғана емес, жылы жүзді жайдарлы қарапайым адам ретінде есте сақтап қалары сөзсіз. Кез келген ақпараттың шырайын келтіріп шынайы жеткізетін Әбдірәлі ағамыздың бейнесі көз қарақты көрерменнің көз алдында әлі де сайрап тұр. Себеп оның қайталанбас үні мен көпке ұқсамайтын өзіндік қолтаңбасы ерекше тұғын. Фильм киностудия шығарған Таудан да биік атты көркем суретті фильмді көруге шақырамыз. Әбдірәлі Бөлебай 1953 жылы Жамбыл облысы Жамбыл ауданы Қызыл Октябрь ауылында дүниеге келген. Негізгі мамандығы театр және кино актері. 1977 жылы 250 үміткердің ішінен дара озып, Қазақ радиосына диктор болады. Ал 7 жылдан соң Қазақ теледидарының төріне шығады. Бүгін бейсенбі, шілденің 7-сі. Кешкі хабарларымыз сағат 17-де басталады. 20 жылға жоқ теледидардан ел мен жағандағы маңызды оқиғаларды көпшілікке жеткізіп отырды. Тіпті көрермендер үшін сол отбасының бір мүшесіне де айналып кеткенде еді. Сегіз қырлы диктор тіпті 10 жылдай қаржы полициясында қызмет етіп, полковник шенінде алған. 2018 жылы Қазақ телевизиясының 60 жылдық мерейтойында Әбдірәлі Бөлебай ақпарат эфиріне шығып, көрермендер сағынышын басқан еді. Телевизия корифеймен бірге жүргізбекпін. Өзіңіз талай жыл эфирді тізгіндеген орныңызға жайғасыңыз. Қош келдіңіз. Қымбат. Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен. Бүгін Қазақ радиосы мен телевизиясының үні солғын тартты. Бүкіл болмысы дүниеге келген кездегі табиғи берген дауыс, ешқандай жасандылықсыз, киім киісі, ақпаратты беруі, кісімен сөйлесуі, келген спикерді ашуы, бұның барлығы үлкен мектеп еді ғой. Талантымен, еңбекқорлығымен дараланған ардагер журналист соңғы жылдары қара шаңырақ Қазақ радиосында еңбек етті. Артынан ерген жас буынға үйретуден еш талмайтын. Оның тағылымды бағдарламалары тыңдарман қауымның жүрегінен ойып тұрып орын алды. Оның қоңыр қою дауысы көпшіліктің жадында мәңгі сақталары сөзсіз.